Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Ковидтің екінші толқыны келе жатыр деген дақпырттың үні күн сайын күшейіп келе жатыр. Әлемді әлекке салған осы бір дертпен қалай күресеміз? Оған қаншалықты дайынбыз? Осы мәселеге байланысты бүгін біз студиямызға мамандарды шақырып, біраз мәселелердің басы қасын ашып алайық деп отырмыз. Алдымен сюжет көрелік. Тәж вирусы тағы да төрткіл дүниені түгел әбігерге салып тұр. Статистикаға сүйенсек, әлем бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 36 миллионнан асты. Індет әсіресе Еуропада өршіп барады. Францияда өткен тәулікте 18746 адам коронавирус жұқтырған. Осыған байланысты Парижде карантин талаптары күшейтілді. Мадрид қаласы да оқшаулау режимінде. Өйткені 835 мыңнан аса испаниялық сырқаттанып, 32 мыңға жуық адам қайтыс болды. Италияда да жағдай мәз емес. Дәріханаларда ұзын сонар кезек. Ел билігі Ұлыбритания, Нидерланд, Бельгия мен Чехиядан оралғандарды қатаң бақылауға алған. Ал Бельгияның орталығы Брюссельде кешелі бер қоғамдық орындарда 3 адамнан артық жүруге тыйым салынды. Дәмхана, мейрамханалар жұмысы тоқтады. Мұнда тәулігіне 3,5 мыңнан аса адам COVID-19 сырқатына шалдыққан. Еуропа елдерімен салыстырғанда Орталық Азияда эпидемиологиялық жағдай біршама тұрақты. Түркмен, тәжік, өзбек, қырғыз, Қазақстанда коронавирустық инфекцияның тіркелу көрсеткіші тәулігіне 0,1%-ден аспайды. Алайда әлемде апта сайын 2 миллион адам індет жұқтырып жатыр. Сондықтан қауіп сейілген жоқ. Алдағы толқынға біздің елдің дайындығы қалай? Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Енді мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар. Ауру қайта асқынып баратыр. Жаңаған айтып жатыр. Тәулігіне әлем бойынша 2 миллион адам осы ауруды жұқтырып жатыр дейді. Енді осы тұрғыда алғанда ең бірінші сауалымызды эпидемиолог дәрігер маманымызға берсек. Асеке, мынау енді осы уақытқа дейін біз босаңсып жүрдік, Алла аурудың беті қайтты дедік. Енді қайтадан бас көтеруіне не себеп болып жатыр? Немен байланыстырып жатсыз сіздер? Қазір Европа елдерінде өршіп баратыр. Оған енді біздің елде шетте емес, ол елдерге қатынайтын адамдар көп өте. Білесіздер, босаңсы туымен бірге әуе жайда жұмыстарын бастады. Пойызбен де, басқа да туристік жолмен барат елдер көп, жұмыспен барат. Оған қарағанда қарамастан, тағда мына қазір енді біздің елге әкелінетін сол вирустың тасымалдаушылары көп болып жатыр. Ғалымдар расчет жасаған, осы қараша айының ортасында не болса аяқ жағына келеді Қазақстанға. Енді ол нақты. Ол енді нақты емес, ол болжамды расчет. Өздеріңіз білесіздер, енді ол бірақ енді 50%-дан көп болуы мүмкін. Енді оны білесіздер, шілде маусым айларында не болған бүткіл елде және біздің облысымызда. Сондықтан оның бір жақ тәжірибе де бар, оны көрген де бар. Сондықтан күнделікті мына межведомстволық комиссия өтіліп атыр. О жерде премьер-министрден бастап күнде штаб өткізіп жатыр. Оған қатысып жатырмыз. Және осы облыс деңгейінде де күнделікті осында жиналыстар күнде кешке таңертең өткізіліп жатыр. Өмірзақ мырза, мен бүгін ғана оқып қалдым. Осы тамыз айынан бастап бүгін бірінші рет ең көп жұқтырған саны тіркеліп отыр Қазақстан бойынша, 101 адам деді ма? Енді осы уақытқа дейін тағы да қосылған шығар. Біздің өңіріміздегі жағдай қалай? Жұқтырып ауырып жатқан адамдар көп пе бізде? Бүгінгі таңда саламатсыздар ма? Бүгінгі таңда 96 науқас екінші уровеньдегі провизорлық госпитальда жатыр. 16 бірінші уровеньдегі инфекциялық стационарларда жатыр. Ол 16 менің 15%-ді құрайды. 2 миллиондық тұрғыны бар облыс үшін ол оншалықты бір көп пайыз емес шығар?
15-16% несін құрайды жаңағы занятость койки. Бүгінгі таңдағы төсектер, жаңағы жатқан науқастар. Қазіргі таңда біз оны қысқарттық, бірақ дайындық бойынша екінші болжамға дайындығымыз дайындалғанымызбенен 5280 төсек дайын бізде. Оған қарсы қандай Министерство здравоохранения тарабында, акиматом области, үлкен қаражат бөлінді. 7 миллиард 600 миллионға жоқ тенге бөлінген. Содан мен сізге айтып берейін, қайсысы қандай не бөлінді. Не бөлініп отыр оның ішінде. Бюджеттен 7.3 миллиард тенге бөлінген. Соның ішінде 2 компьютерный томограф. Екі областной... Жаңа халық арасында КТ деп жүрген... КТ, компьютерный томограф деген КТ, иә. Оның қазір екеуісі бөлінген, біреуісі областық больницаға үлкен, и екіншісі балалар детский, областной детский больницаға бөлінген. Екінші, 150 ИВЛ аппарат алынды. Және де өзімізде 404 аппарат болады облыс бойынша, және де министерстводан 119 ИВЛ аппарат бөлінді. Сонымен 523 аппарат болады Алматы облысында. Және де 3 цифрлық рентген аппарат сатылынып алып атып, және де 15 қозғалмалы рентген цифрлық аппарат алынып атып. Жылжымалы, иә? Жылжымалы, иә. Тағы да 2000 пульсоксиметр алып атырмыз, сонда біздің облысымызда 5000 жоқ пульсоксиметр болады. Бүткіл біздің медициналық ұйымдарда. Мына нәрсені осы жерде сөзіңізді бөліп анықтай кетейікші, Өмірзақ мырза. Жаңа айтып отырған бүкіл құрал жабдықтарыңыз, орындарыңыз енді Құдай бетін арғысын дейік, иә? Жаман айтпай жақсы жоқ. Мына екінші толқын келіп қайтадан басталатын болса, сол жаңа сіз тізіп айтып отырған құрал жабдықтар, ауруханалардағы орындар бәрі жеткілікті бола ма? Енді бірінші толқында статистика бойынша бізде 3500 төсек болған. Бірақ қазіргі таңда біз 5280 төсек дайындап отырмыз. Соның потребностінде мысалы, 10% реанимационный койка болу керек төсек. Бізде қанша дедіңіз? 5000? 10%. 5280. Сонда 5280 орындық бізде қазір ауруханалар қабылдай алатын төсек орны бар, иә. Ол қай аудандарда нақтылай кетсек болады ма? Бүткіл облыс бойынша, барлық жерінде бар. Кезген ауданда орталық ауруханаларда барынды сақадай сай тұр, иә? Және де карантинный төсектерді дайындап жатырмыз. Ол біздің жаңағы тек қана медицинская организация емес, ол гостиницалар, санаторийлар сондайды да дайындап жатырмыз қазір. Бұл не үшін керек? Мына қазір шетелден келетін біздің отандастарымыз, мысалы, 2 күн, 3 күн карантинде болып, карантин ПЦР теріс нәтиже болса, онда үйіне қайтады, жоқ болса біздің госпитальға жатқызылады. Біздікінде Алматы облысындағыдай дайындық Қазақстан бойынша, енді біз бірінші болып тұрмыз олардың араларында. Сосынша бөлінген қаражатпенен, сатылып алып атқан жабдықтармен, құралдарменен, медициналық. Және де біздің жаңа естіп отырсыздар, инфекционный госпиталь салынды, рекордтық қысқа мерзім уақытында 55 күннің ішінде. Және де біз пульсоксиметр алдық, және де 10 кислородный станция алдық. Қазір олар уже құрылып жатыр, 1-2 күннің ішінде құрылып, уже іске қосылып жатыр. Жартысы қосылды, жартысы мұны қосылып жатыр. Сонда Алматы облысында 13 кислородный станция болады Алматы бойынша, облыс бойынша. Жаңағы жұқпалы аурулар ауруханасы салынды деп. Ол бір жағынан жақсы жетістік, дегенмен сол аурухана өзінің мақсатына орай жұмыс істемесе екен деген бір тілегіміз бар. Дегенмен біз сондай аурухананың салынғанын, оның мүмкіндігін экран арқылы көрермендерге бір көрсетіп жерсек болады осы жерде. Мамандардың айтуынша қазір елімізде эпидемиологиялық ахуал тұрақталды.
Бұл алда екінші толқын бола қалған жағдайда дайындықты пысықтап алуға мүмкіндік беріп отыр. Емхана мен ауруханаларға қажетті құрылғылар алынып, тыныс алу аппараттары мен дәрі-дәрмек қоры толықтырылып жатыр. Ел аумағында 13 аурухана салынуда, бірі Алматы облысында. 200 орындық нысан бас аяғы 55 күнде қолданысқа берілді. Жоба құны 7,5 миллиард теңге. Жаңа кешеннің жаңалығы. Бұрынғылардан ерекшелігі сандық Қазақстан талаптарына сай. Материалдық, техникалық, технологиялық базасы тегіс цифрлы. Әр бөлім, әр палатаға қатысты ақпарат, әр пациентке қатысты ем-дом, жағдаяттық орталық арқылы басқарылады. Онлайн күнделік автоматты жүріп отырады. Науқастармен байланысасыз, есесіне емдеу мүмкіндігі жоғары. Аурухана аумағы 6,8 мың шаршы метр. 400-ден аса штаттық бірлігі бар. Қазір ұжым қалыптасып жатыр. Бұны көрсетіп жатқан себебіміз де сол, кішкене мына халқымыз алаңдап отырған мына облысымыздың тұрғындары қандай дайындықта, қандай деңгейде екенімізді білуі керек қой. Керек. Мінекей соның бірі осы жаңағана. Бұл неше орындық еді бұл? 200 орындық. 200 орындық, ішінде бүкіл түгел құрал жабдықтары бәрі бар. Бар. Жеткілікті. Жеткілікті. Мамандары не қылды ма? Жасақталды ма? Осы көрсе мен айтып берсем осы жерде. Жақсы. Бұл инфекциялық госпиталь 200 орындық, ішінде 20 койка реанимациялық койка бар. Барлық орындар бүкіл құрал жабдықтарменен қамтамасыз етілген. Оның ішінде 20 койкаға 20 ИВЛ аппарат бар. Тағы да бір ИВЛ аппаратымыз приемный покойда тұр экстренный случайға. Бұның ерешелігі несінде? Бұл госпитальде, мысалы, біріншіден приемный покой дейміз, 5 приемный покой бар. Мысалы, қабылдаған кезде 5 бригада скорой помощи бірақ қабылдайды олар. Бірінен кейін очередьте тұрмайды. Тұрмайды деңіз? Тұрмайды. Екіншіден, бұның ішінде көріп отырсыздар өздеріңіз барлығы ИВЛ аппараттарымен жабдықталған, әр төсек орны кислородный точкаменен жабдықталған, көріп отырсыздар. Және де бұның ішінде не ерекшелігі, басында біз міне диализный аппаратты көріп отырсыз, басында осындай науқастар, диализде жүрген науқастарды қабылдаймай жатқанымызда, осының бәрін ескере көріп, осының бәрін осы жерде жаңағы қолданып отырмыз. Және де бұның ішінде компьютерный томограф бар, цифровой рентген аппарат бар, УЗИ премиум класса бар. Және де бұл жұның ішінде бір ерекшелігі операционный бар. Осында ота жасауымызға болады бұның ішінде. Және де әйелдер босандыратын не бар, отделение бар. Ол родильный отделение бар ішінде, сол себептен бұл полностью автономный өзі. Сырттан шыққан жерден көмек сұрап, бір жаққа апарып қажеті жоқ. Барлығы ішінде. Ерекшелігі ішінде вентиляциясы. Вентиляциясы бар, ішінде палатының ішіндегі ауа коридорға шықпайды. Отрицательный давлениемен палатының ішінде болған кезде, дәрігер кіріп шыққан кезде, өзімен бірге инфекционный ауаны коридорға шығармайды. Облысымызда қандай дайындық болып жатыр дегенде бір мәселені айттық. Аудандарда барлығы дайын ғой, сақадай сай ғой. Аудандарда барлығы дайын. Қазіргі таңда бізде 4 COVID центр бар. Оның ішінде жоғарғы білімді біздің мамандар жұмыс істейді. Жағдай ауыр науқастарға консультация береді онлайн бірден. Телемедицина менен қандай бізде точка болса, сол жерге жаңағы кеңес беріп емінде. Және де бізде мобильный реанимационный бригада бар. Многопрофильный больница менен Талдықорғандағы, Алматыдағы Алматинский многопрофильный областной больница да бар. Солар түндемей, күндемей, науқас ауыр болса, бірден шығып, біздің любой точкамызға барып, Алматы облысының өңіріне сол жерден көмегін көрсетеді. Жақсы. Мынау енді біз жауапсыздықты дейміз бе, әйтеуір бір рет таяқ жедік. Оны бәріміз білеміз. Осында отырған барлығымызда тіпті болмағанда жақынымыздан, танысымыздан, досымыздан, әріптесімізден біраз жанымызда жүрген жандардан айырылып қалдық. Енді осы қайталанбас үшін біз не істеуіміз керек? Бүгін біз осындай мәселемен
айлансып жүрген, соны сараптап жүрген мамамен байланыссақ, қазір Skype арқылы. Ол кісіге де бір шама сұрақтар қоялық. Ассалаумағалейкум, Мыңжылқы Сайлауұлы. Уағалейкум ассалам, қалдарыңыз. Біздің хабарды көріп отырған шығарсыз тікелей эфирде. Мынау енді пандемия басталғалы сіз өзіңіз бірсыпыра мына жағдайды саралап, оның алдын алу жолдарын, тығырықтың шығу жолдарын біраз айтып жүрсіз. Қазір біздегі елдегі ахуал қандай? Біз қандай әрекет жасауымыз керек? Жаңаған айтып жатырмыз ғой, Европа кірісіп те кетіпті. Енді жаңа соңғы 10 минуттағы интервьюді тыңдап отырмын. Мына облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастығы жасалып жатқан жұмыс жөнінде айтып жатыр екен. Жаңа үлгідегі госпитальдардың барлығы, инфекциялық стационарлардың барлығы салынып, егер құдай салмасын науқастар ауырып қалған жағдайда сол науқастарды қабылдауға дайын. Бірақ бір айта кететін нәрсе, қазіргі таңда Францияда күніне 20 мыңнан астам науқастар тіркеліп жатыр деген ақпарат бар. Көршілес Ресей мемлекетінде күніне 10 мыңнан астам науқас тіркеліп жатыр дейді. Көптемдегі сценарийді қарайтын болсақ, бізге ол ауру бір 2-3 ай кешігіп келеді, 2-3 ай кешігіп келгеннен кейін оның қанша адамды ауыртатыны белгісіз. Қазіргі таңда адамдардың көбісі, енді біз ауырып шықтық, ауырған адамдардың саны 70%-тен көп деп айтқан ақпараттарды өздеріңізде естіп жатқан боларса, бірақ менің ойымша ол біздің халықтың 10%-ы ауырып шықса одан аспайды. Сондықтан адамдар әлде де сақтық шараларын қолданып, ауырмауға тырысу керек. Ол алдыңғы қатарлы аурухана салынса да, егер бір мезетте 2 миллион, 3 миллион адам ауыратын болса, оның барлығын ауруханаға жатқызып, емдеуге мүмкіндік болмай қалады. Әрбір адамның жеке басына жауапкершілігін ескергені дұрыс. Мен күнделікті мына статистиканы қарап отырмын. Бүгіндікке Алматы қаласында жаңадан тіркелген науқастардың саны көбейді. Нұрсұлтан қаласында кеше оның алдын күндері көп болып тұр, және Шығыс Қазақстанда 10-14 адам күнделік тіркеліп жатыр. Министр Алексей Цой алдағы жағдайға байланысты бір 3 сценарийдің нұсқасын айтты. Өзіңіз оққан шығарсыз оны, иә? Егер де адамдардың 60% маскамен жүрсе, бәленбай адам ауырады, бәленбайы ауруханаға жатады, жаңағы 70% былай болса, 100% былай болса деп айтты. Осы сценарийді ол кісі қандай негізге салып болжап отыр? Сіз не айтар едіңіз? Бірінші кезекте... Ол маскаға ғана байланысты болып тұр ма? Бірінші кезекте дүниежүзілік тәжірибе бар ғой. Ол бір жағынан, екінші жағынан әрине бізде енді алғаш рет бұл инфекциямен кездесіп жатқан жоқпыз. Біз жаз айларында, көктемде бұл инфекциямен тікелей шайқасып, ол инфекцияның қандай инфекция екені, ол инфекцияның қандай топта науқастарға қатты әсер ететінін егжей-тегжейін біліп алдық. Енді бұл аурудың қалай таралатынын, ол ауруды қалай тоқтатуға болатынын біз білеміз. Бірақ соған қарамастан, қазір енді мына карантин шаралары бәрі жеңілдеді ғой. Әлде де мына спорт комплекстер арасында кинотеатрларда жұмыс істеуге болмайды деген әңгіменің барлығы айтылып кетті. Қазіргі таңда адамдар мына үйлену тойларын, басқа да тойларды өткізуге мүмкіндік алды. Сондықтан бұл инфекция, егер дәл қазір мына шектеу шараларын сәл қатаң вариантына өткізбесе, ол инфекцияны тоқтату мүмкін емес. Өйткені біздің менталитет, біздің мына бауырмашылық бұл инфекцияны өте тез таратуға өзінің ықпалын тигізеді. Рахмет, Мыңжылқы мырза. Сіз енді әзірге байланыста бола беріңіз, хабарымызға қатысып отырыңыз, біз ары қарай хабарымызды студияда жалғастыруға рұқсат берсеңіз. Асхат мырза, біз енді соңғы мына бас санитар дәрігеріміздің қабылдаған қаулысы қай кез еді осы? 42-тің 18-і соңғысы. Одан кейін басқа шыққан жоқ қой? Қараңыз, енді 42-тің 18-нен бері, былайша айтқанда, біз
көп жағдайда босаңсыту танытып жатырмыз, е? Ал енді жаңа өздеріңіз айтып жатырсыздар, Европа бар, басқа бар, өзгеде көрші елдеріміз өздерінің шекараларын қымтап, барынша осы эпидемияның, жалпы пандемияның тарамауына барынша өздерінің сақтық шараларын қолға алып жатыр. Бізде неге әлі бос? Неге біз жайбарақат жүрміз? Тағы бір қаулы шыққан. Ол жерде жаңа жоғарыда айтып кеткендей, мына шетелдерден келген азаматтарды жаңағы айтып кеткендей, екі күн біз карантинді стационарда ұстаймыз. Ол жерден келген адамның қолында 72 сағаттың ішінде өткен ПЦР справкасы болса, ол кезде үйіне жүре береді. Жоқ болса, жаңағы карантин стационарға жатқызылады, сол жерде әдісі жасалынады. Біздің облысымызда өздеріңіз білесіздер, Панфилов ауданында және Алагөл ауданында жүк тасымалдаушы автобекеттер бар, сол жерден тексеріліп жатыр. Соның тасымалдаушы жүргізушілер. Ол екіншіден, демалыс күндеріндегі локдаун әлі де ол істелініп жатыр, білесіздер өздеріңіздер, иә? Біз қазіргі таңда ешқандай босаңсыту қарастырылмаған. Жоқ, енді былай ғой, мысалға қағаз жүзінде бір бөлек дүние. Иә? Одан кейін мына шынайы өмір, өздеріңіз көшеге шықсаңыз да, қай жерге бармасаңыздар да, ол бөлек дүние. Сіз жаңа айтып отырсыз, 2-ші қазанда шығып қойды қаулы деп. Мен көрген жоқпын, естімедім. Мүмкін жекелеген өздеріңізге арнайы мекемелерге таратқан шығар. Жоқ, әлде ақпарат ретінде таратылды ма? Таратылды. Әлеуметтік желілерде, бар жерде бар ол. Енді бұндай жағдайда біз осы көктемнен бастап жазда қатты ұшыққан кезде біз не байқадық? Халық неге мұқтаж болды? Осы бетпердеге мұқтаж болды, иә? Жаңағы антисептикке мұқтаж болды. Сосын қарапайым мына дәріханалардағы дәрілерге мұқтаж болды. Осының барлығы былайша айтқанда сол кезде тура бір тып-типыл жоқ болып кетті да дефицитке айналды. Ал енді екінші толқын келетін болса осы мәселелер қалай болмақ? Бүгінгі таңда дәрілік заттарға тапшылықты болдырмас үшін үкімет басшысының тапсырмасы негізінде тұрақтандырылған қор құрылды. Осы мақсатта коронавирустық инфекцияға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың 33 атауына біз бірыңғай дистрибьютор СК фармацияға тапсырыс берілді 2 айлық қорына. Және де жергілікті қаражат есебінен де 500 миллион ақша бөлініп, 43 атауына жаңағы коронавирустық инфекцияда қолданылатын дәрілік заттарға оған да қор жасалып жатыр. Осы екінші толқын кезінде... Облыстан қанша бөлініп дедіңіз? 500 миллион. 500 миллион бөлінді, иә? Екінші толқын бола қалған жағдайда енді бұл дәрілік заттарға тапшылық неден болды? Біріншіден біздің медициналық мекемелерде дәрілік заттардың тапшылығынан, және екіншіден халықтың негізсіз қор жинауынан. Қазіргі кезде енді көптеген жұмыстар атқарылып, мына медициналық мекемелері 2 айлық дәрілік қорлары бар. Оған біздің департамент мамандары мониторинг жүргізді 42 айында, және қорғаныш құралдары, медициналық бұйымдары, 2 айлық қорлары бар болғандықтан, енді біз ойлаймыз, жеке дәріханаларға аса күш түспейді. Егер күш түсіп қалған жағдайда, жаңағындай тұрақтандырылған қордан дәрі бөлінеді. Бұл дәрілер енді халыққа қалай таратылады? Соны таратту мақсатында біз фармацевтикалық қолдау және дамыту ассоциациясымен бірлесе отырып 62 дәріхананың тізімін дайындап қойдық. Бұл 62 дәріхана халықтың қол жетімділігін қамтамасыз ету үшін облыстың бүкіл аудандарын қамтыды. Яғни 62 дәріхана облыс бойынша, иә. Егер де екінші толқын кезінде дәрілік заттарға қажеттілік болып жатқан жағдайда сол дәріханалардан халық дәрі сатып ала алады шекті бағалармен. Мысалға мен кәдімгі қарапайым азамат ретінде мені алаңдататын нәрсені, жақсы ол дәрілер бола қойсын, енді оның бағасы сол өзінің бағасы бола ма, жоқ әлде қайтадан жаз кезіндегідей мысалға бір ғана бетперденің өзін
Бәлембай 120 теңгеге дейін, 130 теңгеге дейін сатып жерді. Сондай болып қалмай ма? Жоқ, шекті баға біздің Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің 2019 жылғы 15 шілдедегі 104 бұйрығымен реттеледі. Сол осы жаз кезінде дәрілік заттардың шекті бағасының бұзушылығын болғанын біз білеміз. Осыған байланысты біздің департамент 163 әкімшілік істі қарастырып, облыстың 128 дәріханасына әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабы бойынша 128 дәріханасына 23 миллиондай айыппұл салынды. Шекті бағаны сіз қарапайым халық та өзі де қадағалай алады. Ол үшін бізде 2018 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан мобильді қосымша бар, дәрі.кз. Оны өздеріңіздің ұялы телефондарыңызға жүктей аласыздар. Play Market немесе App Store арқылы сол дәрі.кз қосымшасына дәрілік заттың саудалық атауын енгізсеңіздер, немесе штрих-кодын сканерлесеңіздер, сол заттың бағасы шығады. Егер де сіз сол дәріханада сол дәрінің шекті бағасы асу фактісін анықтап тұрсаңыз, сол мобильді қосымша арқылы шағым жібере аласыздар. Оны біздің ұлттық дәрі нацелс орталық қадағалап отырады. Содан әрбір аймаққа жібереді, қандай дәрінің бағасы көтерілу фактілер бар екен. Сол бойынша біз әкімшілік іс қозғаймыз. Жаңағы айыппұлмен ғана жазалау ол жеңіл емес пе оларға? Ол айыппұлын төлесе ары қарай жаңағы еселеп сатудан одан ары көбірек пайда табатын болса қарамау мүмкін емес пе? Жоқ. Ондай жазаға? Ол әкімшілік құқық. Қатаң жаза қолдану керек шығар. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабының екінші бөлімі бойынша, егер де бір жылдың ішінде екінші рет осы бұзушылықпен ұсталатын болса, онда лицензиясынан 6 айға айырылады. Жақсы, қазір бізде міндетті түрде жаңа ПЦР тестті тапсыртып барып қабылдайды. Соны мысалға оны да пайда көзіне айналдырды кезінде. Бір мысалға қытыға түсіп шығу үшін 12 мың, 17 мыңға дейін адам ақша төліп түсуіне тура келді сол кезде. Қазіргі жағдай қалай бізде? Бұған қайсыңыз, әкімірзіміз сіз бі? Я, соғысым келмесе, соғысқа дайындал дейді. Дайындығымыз жасап жатырмыз. Бірінші тоқылымдан біз көп жаңа сабақ алдық. Оның бәрі байқалып отыр. Бірақ мына жерде, мысалға, дәрі сақтау қоры деген нәрседе сұрақ болады. Ол жерде, мысалға, дәрінің қорын сақтау кезінде ол қай кездегі протокол бойынша тапсырыс берілді. Мысалға, білеміз, мынау COVID сондай дерт болып тұр. Бүгін айтқан сөзімізге ертең өзіміз қарсы шығып жатырмыз. Яғни басында біз бұл COVID-ті, COVID-19 айттық, бұл тыныс жолдарының ауруы дедік. Ал кейін келе айттық ол жүйелік системалық ауру, жаңағы шторм болады дедік, цитокиновый шторм дедік. Енді осыған байланысты протоколымыз қазір қателеспесем 11-ші протокол шығып жатыр. Первичный поликлинический помощь барлық жерде көп. Қазір жеке клиника, жеке стационар, ТО қолып ашты, сол қызметті атқарып жатыр. Сол жердегі мамандар заңды түрі жеке тұрылға, бірақ сол жаңағы мемлекеттік емханада жасаған жұмыстың барлығын алгоритмі оларда жасайды. Оларда жаңағы дәріні СК фармация арқылы алады. Оларға да күнделікті отчет береді. Қанша адам келді, симптомды симптомсыз стационарға кетті. Бірақ оларға жеке емхананың мамандарына осы үстемақы қарастырылмаған. Жақсы, біз енді облыстық басқарма бастығынан сұрайықшы, біздің облыстық қалай болып жатыр екен. Осы мәселе, мен жаңағы бірден сұрақтарын қойып кетейін, және бұдан басқа жаңызда айтып дайындығымыз бар. Енді мен бұл жерде қазір мемлекеттік өкілдерге айттым, енді халыққа айтатынбыз, мысалға жаңа кешегі министрдің үш сценарийін ұсынды ғой. Сол кезде біз мынау масканы біз басында айтып тақпа дедік. Біртанов мырзаның өзі айтты, маска сау адамға керек емес дедік. Бірақ бір нәрсе бар, бұл масканы енді қазір өзгерттік, бәріміз сөзімізді өзгерттік. Көшеде тағудың керегі жоқ, иә. Бірақ адам бар жерде, барлық жерде адамдар тағып жүру керек. Жаңа мысалға Мыңжылқы мырза әріптесіміз айтты ғой, 70%-ға жуық адам ауырып кеткен болуы мүмкін деген болжамды айтып жүрген адамның бірімен.
Неге десеңіз, мен мысалы әулетіміз, отбасымыздың барлығы кешегі пиктің уақытында осы симптомдармен ауырды. Екі апта, үш апта дәм сезбей жүрді. Енді біз енді ұсынғанбыз, алдында министрлікке де айттық, скрининг жасайық, уақыт аз. Мысалға ифа антитела барын, сол бар ма жоқ па ифа тапсырып көрейік десек, өте үлкен қаражат. Әкім мырза, бізде қазір хабарда қанша адам бар, иә? Сіздің көріп отырған кемшілігіңіз, соған ұсынысыңыз. Не айтар едіңіз? Менің ұсынысым жаңағы жеке деп, жеке емхана, мысалы қазір мынау денсаулық сақтау басқармасына ұсынысым жеке емхана немесе жаңағы аурухана демей, барлығына бірдей үстемақыны беру. Бір. Түсінікті. Екінші, мысалға дәрілердің жаңағы формация бойынша жаңа айттым. Енді мысалға менде қазіргі таңда осы мен жолда келе жатырмын, Талғар ауданынан дәрігерлер жазды. 2 миллионды алу мақсатында ол жерде айтайын бюрократиялық кедерлер болып жатыр. Ол не нәрсе? Сенің кодың дұрыс емес. Код МКБ-дегі дұрыс емес. Осындай біз бұл нәрсені ашықтық керек. Мысалға Алматы қаласында орталық клиникалық ауруханамен біз байланыстық. Түсінікті. Дәрігерлердің шағымы бар. Осы жаңағы төленетін компенсацияға байланысты. Құжат рәсімдеу барысында. Міне, өте көп. Басқарма басшысы отыр, сол кісіден анықтайық қазір. Қысқаша айта кетейін, президент кеше айтты, барлықтарыңызды беріңіздер. Біздің облысымыз бойынша ең басында біз приказ бойынша привлеченный деген болатын. Е? Yeah. Приказы бар, жұмыс деген, ачаққа кіріп, сөйтіп көмек көрсетілген дәрігерлерге, медработниктарға берілу керек деген. Егі бүгінгі таңда президент айтты, барлықтарына независимо задействованы, незадействованы, бәріне выплатить деді. Екіншіден, надбавка за ауырған кезіндегісі надбавка, оны привлеченный ғана алады оны. Мысалы, сіз дәргерсіз, не болмаса, орта буын жұмыс құдалыққа барып келдіңіз, сол жерден жаңағы жұқтырып келдіңіз, сонан кейін кеп, осын маған ақша бер дейсіз. Ол дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Оны түсінем. Бірақ бұл жерде привлеченный дегенде, жоқ, бұйрықта, бірінші бұйрықта тұр ғой. Бірінші, төртінші сәуірде шыққан бұйрықта сол жерде тұр. Ол жерде ПМСП, поликлиниканың барлығы тұр. Қазір жалғастырып келе жатырмын. Екіншіде, мына бірінші толқын кезіндегі частный медицинский организациялардың біреуі істеген жоқ. Себебін айтайын. Біз қысылған кезде шақырдық, келіңіздер дедік. Біреуісі келіп, бірде бір дәрігер, бірде бір орта буын медсестра келгенде жоқ. И олар оған Талдықорғандағы медициналық орталықтарын жауып тастаған. Осының бәрін жаңағы емін біздің государственный поликлиникалар көмегін көрсетті. Ол бір. Приказ бойынша жұмыс істеп, жаңағы ачақтарда жұмыс істеген, отделенияларда істегендер ғана алады. Оның жоқ, енді қараңыз, осы жаңағы әкім мырза. Біз қазір бір ғана мына медперсоналдардың үстемақысы туралы ғана тоқталып отырмаймыз бір хабарда. Біз осыны аяқтайық. Беріле ме? Кеше ғана президент айтты, 90-ның 17-сіне дейін осындай халықты жерлерде жұмыс істеген медперсоналдардың барлығына берілсін деді. Солай ғой. Қазіргі таңда біздің 694 медработниктер тізімі бар. Оның ішінде привлеченныйлардың ішінде 370 біздің жаңағы медработнигіміз бар. Барлығына беріледі. Соның ішінде осы 100%-ына беріледі. Қазіргі таңда кішкентай ғана бір жаңағы некорректный ввод болған кезде фамилиясы дұрыс болмай қалады, счетының нөмірі дұрыс болмай қалады. Соның арқасында қазіргі таңда 325 деген берілген, 85%-ына берілген, 15%-ын осы бір-екі күннің ішінде бітіреміз. Барлығына счетына уже айдалып береміз. Жақсы, жаңағы әкім мырза айтып отырғандай бюрократиялық бір кедергілер бір нәрсе болып жатса, онда тікелей осы облыстық басқармаға хабарласып, қай жерден сондай кедергі болып жатқанын айтса, шешіп береді деп ойлаймын. Қазіргі кезде түннің бір ортасына дейін біздің жаңағы жұмысшылар осының бәрін енгізіп, бірнеше бригада, жаңғыз управление здравоохранения емес, РЦЗ бар, ККБТУ бар, ФОМС бар, бәріміз бір жұмылдырып жұмыс атқарып жатырмыз. Жұмыс істеп жатқанын көріп отырмын. Мен бір қосып кетейін, иә. Қазіргі таңда 15 сентябрьден бізде жаңағы компания прививке басталды, вакцинация. Сол себептен мына біздің басындағы прививкаға, вакцинацияға қатысатын ол социально уязвимый слой населения дейміз, ол жаңағы жүкті әйелдер, кішкентай балалар, инвалидтер, жаңағы үлкен жастағы кісілер.
Бүгінгі таңда уже 70%, 82% уже егіліп болды екпеге вакцинацияға. Тұмауға қарсы, иә. Осы таңда жұмыс жақсы жүріліп атыр бізде. Түсінікті. Енді біз тағы да Skype-пен бағана мың жылқы деген бауырымызға бір кезек берсек, сосын ары қарай әңгімені жалғастырамыз. Бір пікір айтам деп отыр екен осында мәселеге байланысты. Әкім мырза, дауысыңызды естіп танып жатырмын. Қайырлы күн. Иә, біраз қызық нәрселер айтылды, дискуссия өрбіп жатыр. Мына облыс денсаулық сақтау басқармасының бастығына сөз бермей жатсыз, онда байқап тұрмын. Әрине, бұл өте қызық дискуссия ғой, бірақ мына сырттан қараған кезде енді біз президент тарапынан да айтылып жатқан нәрсе, дәрігерлер жұқтырды, дәрігерлер қайтыс болды, соның компенсациясын беріңдер деп қайта-қайта айтып жатқан нәрсе, ол нормативті құқықтық базаның жетіспеушілігін көрсетіп тұр. Егер ол нәрсенің барлығы 1-2-3-4 деп рет-ретімен болатын болса, президент тарапынан айтылатын нәрселер емес. Соны біз мойындауымыз керек. Егер Құдай салмасын, екінші толқын бірінші толқынға қарағанда қаттырақ болатын болса, ол кезде де әрине дәрігерлер де ауыруы мүмкін, оның барлығына заң тарапынан ауырып қалса осындай ақша біз төлеу керекпіз деген нәрсе айтылды. Оның барлығын енді ауырып қалған дәрігерлерді кінәлап, сендер әдейі ауырдыңдар, сол компенсацияны алу үшін ауырдыңдар деп халықтың арасында сондай пікір болды. Біз оны мойындауымыз керек. Егер вирус қатты өзгеріп, адамдардың 1% емес, 5%, 10%-ын қырып кететін болса, онда халық тарапынан тағы да ашу, ыза болуы мүмкін. Сондықтан, егер мен өз тарапынан айтатын болса, мен айтатын, мен екінші толқынға әлде дайындығым туралы күмәнім бар. Егер сіздер өздеріңізді сақтамасаңыздар, онда біздің жасаған дайындықтың бәрі зая кетеді, біз көп адамдарды құтқарып қала алмаймыз. Осындай адамдарды құтқарып қалуға бізде ресурс бар. Егер одан артық ауырып қалған кісілер болатын болса, онда біздің денсаулық сақтау жүйесі оған төтеп бере алмайды. Өйткені күнделікті мына телевизордан айтылып жатқан нәрсе ол мантра сияқты. Иә, біз дайынбыз, бізде дәрі дайын, мына 2 айлық қорды біз дайындап қойдық дейді. 2 айлық қор егер 1 аптаның ішінде кетіп қалса, содан кейін не істейміз? Сондай жағдай болды ғой, мына парацетамолға жетпей қалған жағдай болды, антибиотиктерге жетпей қалған жағдай болды. Оның барлығы егер көршілес мемлекеттерде, жаңағы дәрі шығатын мемлекеттерде адамдар жаппай ауыратын болса, онда шетелден ол дәрі дәрмек келмей де қалуы мүмкін. Біз соған дайынбыз ба? Рахмет, пікіріңізге мынандай бір мәселе көрсеткім келіп отыр. Шынымен де халық бізде қазір қаншалықты дайын жүр өзі психологиялық тұрғыдан, иә? Бейғам ба, жоқ әлде енді етегі жеңін жинап екінші толқын келе жатыр деген хабарды естігеннен кейін бір басқаша пікір қалыптасты ма? Соны біз экраннан көрейікші, халық не дер екен? Жалпы медицина қызметкері ретінде енді қорқыныш жоқ. Ең алды біздің мақсат осы халқымызда аман денсаулықтарын аман сақтап қалу. Енді бір 60-70% дайындығы бар шығар, сенбеймін жоқ. Ой, білмеймін енді. Айтып жатып, обещать жасайтын шығар енді. Бірақ больницалардың несі, мүмкіншіліктері онша дұрыс емес сияқты. Өйткені біз недавно жатып шықтық больницаға. Дайын шығар енді. Енді ол алдында бірінші толқын өтті, қиындық көрді, дайын шығар деп ойлай. Бірінші толқында ауырған жоқ. Мен өзім күткен адаммын. Жалпы медицина саласының қызметкерлері дұрыс айтады ғой. Ол бекерден бекер айтпайды. Жақсылықты айтады, сондықтан жақсылық күтуіміз керек, еліміз аман болу керек, жұртымыз тыныш болу керек. Біз енді алғашқы кезде білесіздер осы COVID-ті анықтайтын сынаманы сіздер алып отырсыздар. Сіздер соны алғашында 5-7 сағатта реттеп отырдыңыздар, кейін оның уақыты ұзара берді. Кім білсін енді, мүмкін жаңа аурулардың көптігінен шығар. Қазіргі жағдайларыңыз қалай? Сіздердің дайындықтарыңыз қандай деңгейде? Енді біздің зертханаға жасамайды ПТР тесті. Облыстық ұлттық экспертиза орталығы бар, солар жасайды. Сосын бізде Олимп лабораториясы бар, солар жасайды. Біз үшінші лаборатория болып есептелеміз енді. Жақсы, сол лабораторияның бір өкілі ретінде келіп отырсыз. Иә, өкілі ретінде келіп отырмыз. Енді біз бірінші толқын кезінде басында аз болған кезде аурулар
енді сол жаңағы 6-7 сағатта беріп отырдық. Кейіннен бір жетіге дейін созылып кетті. Ауру адамдар көбейіп кетті. ПТР-тест системасы кішкене жетіңкіремей жатты, үлгермей жатты. Соны бізге жеткізуге. Енді қазіргі мына екінші толқынға дайынбыз деп ойлаймыз енді. Біз қазіргі осы бүгінге 17 мың адамға тест жасауға құрал жабдықтар бәрін алып қойдық. 17 мың енді тәулігіне 200 адамға жасауымызға жасай аламыз. Тәулігіне 200 адамға тест жасай аласыздар. Иә, бір тәулігіне. Енді тәулігіне ол. Ал ол қанша уақытта белгілі болады? Нәтижесін, қорытындысын қанша уақытта? Сол 6 сағатта бере аламыз. Бірден сол өткізгеннен бірден соны анықтап бере аласыздар. 6 сағаттан кейін бере аламыз. 6 сағаттың ішінде. Бізде сонда қазір облыста қанша осындай орталық? Үшеу дедіңіз лаборатория? 6-6. 6 зертхана бар. Үлгереді ғой бәріне. Үлгереді олардың. Тегін бола ма? Тегін болжамысы тәулігіне 4,5 мың тест жасап. Тест жасап үлгереді. Жақсы. Енді біздің осы жазда жаңағы алғашқы толқын келіп кеткеннен кейін ел арасында тағы да мына ойбай енді балалар ауырады екен деген тағы да бір алып қашып әңгіме болды. Бәріңіз естіген шығарсыздар, иә? Сондықтан біз енді бүгін хабарымызға осы облыстық балалар ауруханасының бас дәрігері Марат Қанатұлын шақырып отырмыз. Және де осы көп салалы аурухананың бас дәрігері Жұмахан Мұқашұлын шақырып отырмыз. Жұмахан Мұқашұлы, сіз екеуіңізде енді облысымыздағы ірі-ірі екі аурухана, біреу балалар ауруханасы болса, біреу көп салалы. Сіздер де мынау қазір айтсақ енді майдан десек те артық айтқандық емес. Осы соғыс бұл. Пандемия мен соғыс кезіндегі ірі екі майдансыздар сіздер. Енді сіздердің әзірліктеріңізді тыңдап біліп алсақ. Көп сал балалар ауруханасы наурыздан бастап осы дертпен айналысып келеміз. Наурыздан бастап бізде әлгі провизорный деген отделение болды. Жаңағыдай күмәнді балаларды сонда жатқызып, солардың қарап, сол міне 6 ай болды, сонымен қазіргі кезде де менің дәрігерлерім сол провизорный отделениеде жұмыс жасап жүр. Балалардан анықталды ма осы? Балалардан осы 6 айында бір 30-40 балада анықталды. Бірақ балалардың бір несі, бұлар симптомсыз өтеді. Или жаңында несі кішкене үлкен кісілерге қарағанда бір айырмашылығы бар. Жаңында енді үлкен кісілерді жеңіл өткізеді балалар. Жеңіл өткізеді. Мультисистемный синдром дейді балаларда, синдром Кавасаки дейді. Енді мына сол Кавасаки деген де талай естідік. Өскеменде, Қызылордада, Шымкентте шықты. Біздің Алматы облысында мына біздің мына солтүстік аймағында бізде мына Алматы облысында екі біздің сияқты екі аурухана бар. Ол ана оңтүстік аймақта біреу, бізде біреу. Біз мына осы қала мен мына бүткіл солтүстік аймақтың әлгі балаларын біз қараймыз. Бізде бұндай жаңағыдай Кавасаки деген болған жоқ. Қазіргі күнде бізде жаңағыдай провизорный отделение дейді, 19 бала жатыр. 19 бала әлгі COVID секілді пневмония дейді. Ол COVID емес, COVID секілді пневмония. Енді мына біздің енді балалар ауруханасы жаңа бәрі айтып жатыр ғой, 2 айлық қор бар. Жаңында ИВЛ аппарат дейді, менде 9 койка реанимациялық койка болған, аппарат жетіспеушілігі болған, қазір 11 аппаратым бар. Жаңында кислород қондырғыш, кислородный концентратор дейді, олда 32 жаңында қондырғыш бар. И соның кейін осы жазда кішкене мына бірінші толқын уже бітейінде барысқанда бір уақыт беріп, біз жаңында кислородный точка қойдырып алдық. Біздің ауруханада 100 төсекті провизорлық бөлімше ашылды, одан 300 адамда емделіп шықты. Бірақ сол бірінші толқынның өзінде біздің аурухана толығымен дайын болды. Неге десеңіз, сол уақытта кислородный точка 220, кислородный станция дайын тұрды. Қазірде олардың бәрі істеп тұр. Сонымен қатар екінші толқынға егер болып қалған жағдай болса, онда біздің төсегіміз қазір провизорлық 200-ге көбейтіп, реанимациялық төсекті 20 төсекке көбейтіп жатырмыз.
Оған керекті бүкіл жаңағы оборудование, бүкіл керекті мамандар қазіргі уақытта дайын. Арнаулы оқу өткіздік, арнаулы жаңағы дайындық жасадық. Дәрі-дәрмектерімізде екі айлық қазіргі 200 төсекке арналған дайындығымыз бар. Бірақ ол өзінше, бірақ халыққа деген айтатын нәрсе, екінші толқын болады ма, болмайды ма, ол халықтың өзіне байланысты. Егер барынша, егер өзін сақтап, жәндегі адамын сақтап, бір ғана медицинаға жаңағы сенбей, бірінші өзін сақтау керек деп ойлаймын. Алдыңғы лекте біраз адамдарымыз мына жарық дүниемен қош айтысып берген кезде бір мәселе айтылып қалып еді. Енді сіздер дәрігерсіздер ғой. Сол кезде мына емнің протоколы дұрыс болмады. Сондықтан да сол адамдардың көз жұмуына себеп болды деген де әңгіме болған. Қазір қалай? Енді осы COVID-ті емдеудің нақты бір тәсілі, амалы белгіленді ме? Нақтыланды ма? Дүниежүзілік стандарттар соған байланысты күнделікті қазір қолданып жатқан еміз ол протокол біздің денсаулық сақтау министрімен бекітілген. Негізінде ол барлық жағын қамдайды. Қазір көп жаңағы Фейсбукта, болмаса Инстаграмда әртүрлі бір қарама-қайшы келетін информациялар жүріп жатыр, бірақ негізгі информация негізінде медициналық жаңағы жұмыскерлермен, медициналық қызметкерлермен дұрыс берілгенін дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі уақытта емнің негізгі мәселесі ол жаңағы 2-3 сатыға бөлінеді. Бірінші сатысында егер таза вирустық жағдай болса, вирусқа қарсы препараттар қолдану. Егер одан өтіп кеткен жағдай болса, екінші сатысында бактериялық инфекция қосылады. Соған байланысты антибиотиктер қолданылады. Оның өзінің бір ерекшелігі ол қан ұю процестеріне қатты әсер етеді. Соған байланысты сол қан ұю процестеріне керекті дұрыстайтын дәрі-дәрмектер енгізу. Мынау енді қазір әлемді жаппай мына COVID пандемиясы басып кеткеннен кейін қалғандарына назар аударуды қойдық. Иә? Тіпті оның дегенмен де оның да қаупі барын біз түсінбейміз. Жұт жеті басты деп мынаумен біз бәріміз шулап қазір мына пандемия деп жатқан кезде жай шетімізден бір құс тұмауы деген де бір эпидемия келіп тұрған сияқты. Ол айтылып та жатыр. Бірақ оған қаншалықты біз мән беріп жатырмыз және оған қалай сақтанып жатырмыз. Бүгін студиямызға келіп отырған Асхат Базилов облыстық ветеринария басқармасы басшысының орынбасары осы мәселені де айтып кетсеңіз. Саламатсыздар ма? Бүгін облыс аумағында 10 миллион 863 мың құс бар. Оның 9 миллион 875 мыңы 16 құс фабрикасында орналасқан. Қалған 988 бас мың құс ол жеке аулаларда. Бүгінгі таңда қазір 7 миллион нана 700-дан астам құс басы егілді. Оның 2 миллион астамы бюджеттік қаражатқа вакцинация жасалған. Қалған 5 миллионнан астамы ол жеке өз қаражаттарынан жасалған құс фермаларының ақшасына. Оған қоса қазір құс фермаларының жанындағы 5 километр радиуста вакцинация жасалып отыр. Қазір 28 мыңнан астам құсқа вакцинация жасалды. Бұның қазір ветеринар бізде қазір 20 ауданда 20 ветеринар станция бар. Оның 252 ауылдық округтерде ветеринар пункттері бар. Бұл індет бар ғой қазір, иә? Қазір бар, бірақ та Алматы облысында қазір эпизоотиялық жағдай тұрақты. Біздің облысқа ол келген де жоқ, келмейді деген ойдамыз. Келмей-ақ қойсын. Алдын алу шараларын жүргізіп отырмыз. Алдында да осы келмей-ақ қойсын, Құдай сақтасын деп жүрген кезде келіп қалды дағы, біз дайын болмай қалдық. Сондықтан айтып отырмыз. Жалпы бұның адамға зияны бар ма құс тұмауының? Адамға бейімді емес бұл тұмау. Жақсы, ол сонымен ауырған құстың етін жеп қойсашы? Онымен жеп қойған жағдайда бұл құс тұмауы негізі 70 градуста жарты сағаттан астам уақытта қайнатылған кезде өледі. Бірақ та жеп қойған уақытта егер де симптомдар болып жатса, ол дереу түрде медиктарға, дәрігерлерге жүгініп
анықталып, и ветеринарная служба айтылу қажет, міндетті түрде. Шол. Қазірге біздің мамандар еліміздегі жағдай тұрақты дейді, ұлайым солай болғай, бірақ сақтансан ғана сақтайым дейді. Сондықтан бүгінгі студиямызға келген мамандардың ақыл кеңесіне құлақ түре жүрек ағайын. Басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын.